Қайырлы таң, сіздермен мен Гүлмира Маканбаева және біздің қыздар Катя мен Аня көмектесетін болады. Бүгінгі жаттығуларымыз созылу жаттығуларының бірі. Гүлмираның көрсетер бірінші жаттығуы аяққа арналған. Егер аяқ майынан аралам десеңіз, бірге жасап көріңіз. Олай болса, жаттығуымызды бастайық. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Келесі аяқ. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Осы жаттығуды 20 реттен әр аяққа қайталаңыздар. Екінші жаттығу аяқтың артқы бөлігінің бұлшық еттерін қатайтады. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Алғаш рет осы жаттығу жасаған кезде артқы бұлшық еттеріңіз ауыруыңыз мүмкін. Арқаңыз жиі ауырып, әрі май жиналғанын байқасаңыз, келесі жаттығуды күнделікті жасауды ұмытпаңыз. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты. Бір, екі, үш, төрт, бес, бір, екі, үш, төрт, бес. Осы жаттығуды 10 реттен 2 рет қайталаңыздар. Біз сіздерге жақсы көңіл күй мен денсаулық тілейміз. Сіздермен болған мен Гүлмира Маканбаева және қыздар Катя мен Аня. Сау болыңыздар!